Азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімінің басшысы Майя Сатвалдинова, учаскелік полиция инспекторы Бекзат Кишев және жастар бастамаларын дамыту орталығының еріктілері қыркүйектің 14-інде мониторинг топ құрамында кезекшілікке шықты. Міндет коронавирустық инфекцияның алдын алуға бағытталған шаралардың сақталуын қадағалау. Соның ішінде бетперде киіп жүруді талап ету. Дегенмен мына бір қала тұрғынының жауабын естіп бір көңілденіп алуға болады. Маска кимейсіз ба? Я еду за маской покупать. У нас стоит 40 тенге маска, там 25 тенге, а там 10 тенге. Майя Эрмекқызы санитарлық дәрігердің қаулысына сай автобустарда кондуктор болу керек деп жазылғанын атап өтті. Дегенмен жолаушысы аз нөмір 22-ші бағдарда жүретін автобус жүргізушісі бізге ол тиімсіз деп жауап берді. Нету кондуктора. Мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сай автобустарда кондукторы болу керек деп көрсетілген. Сіздерде ол жоқ. Сонымен бірге жолаушылар мінгенде және түскенде салонды желдету мақсатында барлық есіктер ашылуы тиіс. Жолаушылар бетпердемен жүруі керек. Оған қоса халық саны көрсетілген орын санының көп болмауы тиіс. Айта кетуіміз керек, еріктілер де бұл күні игі істерін атқарды. Бетпердесі жоқ, жолаушыларға бетперде берді. Бұл күні олар 100 бетперде алып шыққан екен осы шараға. Қазіргі уақытта жалпы ұлттық халық санағы жүріп жатқаны белгілі. Осы күні еріктілер арнайы парақшаларды қала тұрғындарына таратты. Осы сәтті пайдаланған жерлестеріміздің кейбірі қалашылық жолаушылар көлігі жұмысының сапасына қатысты өздерінің шағым өтініштерінде жеткізіп үлгерді. София магазин остановка, и вот дети со школы, как семерка, едет на машине, полный битком. При окончании, имеете в виду, время школьного периода? И 40 минут все люди возмущались, 40 минут не было автобуса. Санитарлық дәрігерлер автобустардың демалыс күндеріне жүруіне қатысты өзгерістер енгізіпті. Ол жөнінде мониторинг топ мүшесі айтып берді. Хотим сказать, что вышло новое постановление. Мемлекеттік санитарлық дәрігердің жаңа қаулысы шықты. Ол бойынша қоғамдық көліктерге сенбі күні жүруге рұқсат берілді. Өкінішке орай жексенбі күндері әлі де жүрмейді. Санитарлық талаптарды ұстап, сақтап жүріңіздер. Пандемия әлі жалғасуда және осындай рейдтік шараларда әлі жүріп тұратын болады.